Достар, бүгін сіздермен бірге Мистер Хакер. Достар, бүгін біз WWE ойын ойнаймыз. Әрине, ол Майнкрафттан қазақша. Біз WWE түсіру үшін, бұл аренаны салу үшін бір апта кетті. Сіздер үшін салдық біз бұны. Әрине, өте әдемі деп ойлаймын. Онда біз бастайық. Ең бірінші кезекте бізде Брон Строумен. Міне, өзі де келе жатыр. О, WWE-дің монстрі, қаншама көліктерді құлатқан, қаншама көліктер одан таяқ жеген. Ол келе жатыр. Міне, рестлингке кірді. Бізде бұл, әрине, шығарып жібереді Royal Rumble. Бізде енді есіктен шығарады, бізде, әйтпесе, Майнкрафтта ондай нелер жоқ. Сондықтан біз енді бастайық. Ендігі кезекте бізде Шохан Есет. Қазір өзі де келе жатыр. Міне, ол келе жатқан жері. Ал қазір кіреді. Рестлингке кірді. Брон Строуменді ұрып жіберді. Брон Строумен ашулы түрінен қарасақ та. Міне, Шохан Есет басындағы бейсболкасы тастамайды екен. Бізде енді Құпия фильмі бүгін шығады. Сіздер күтіп отыр екенсіздер көп. Онда біз бастайық. Басталды. Неге қазір екеуі бір бірін аямай ұрады ау деймін. Екеуі бір бірін аямайды, әрине. Бұл өйткені WWE. Сондықтан олар бір бірін ұрады. Аямайды. Не істесе де өздері біледі. Не, олар бір бірін ұрып жатыр. Брон Строумен ұрмай жатыр. Әлсіреп қалды Брон Строумен. Мінекей, екеуі бір бірін аямай жатыр. Брон Строумен шығып кеткен жоқ әлі. Бірақ ол түсіріп жіберу керек. Түсіріп жіберді. Ап, қап, әттеген ай. Брон Строумен ашулы. Бірақ бізде Шохан Есет ұтып кетті. Келесі матчта кіммен шығады екен, көреміз оны. Бұл жолы Брон Строуменді ұтты. Ол бірінші рет қатысып тұрғанымен ұтып кетті Royal Rumble'ды. Енді кім шығады екен бізде?